жиырма жыл әке сені көрмедік. Жиырма жыл жан жүректі емдедік. Арамыздан тым ертелеу кеттің сен, тағдырыңның атқан оғы өрмеді. Арман қалды, таңдар қалды артыңда, анам қалды қапияда шар құрған. Ол мен қызың, көзіңнің қос шырағы, енді ғана ұл өмірге талпынған. Әр күн сайын сағыныштан күрсініп, қасіретке толды күйбең тіршілік. Білеміз біз, сен тұңғышты жоқтадың, ерте үзілген қапияда бір шыбық. Қимастықты кеудемізде еңсеріп, бізге аспан, саған болды жер серік. Әке деген жалқы сөзге елеңдеп, біздер өстік, жылдар өтті теңселіп. Қысқа дейді ғұмырды ел қамшыдан, сен ойласақ, жанардан жас тамшылар. Әкем жүрсе жанымызда деуменен, жалғыз қызың аңсайтынды тамшыбақ. Анам үнсіз, торғатын мұң құшып, өзің дойлап, жоқтап және тұңғышын. Өмір дойлап, мені сүйді маңдайдан, көктем келсе, күтетіндей жыл құсын. Жылдар өтті, біздер қанша күрсіндік, жақсылыққа жан жүрекпен ұмсындық. Бауырларың ғұмыр кешті сен аңсап, сағыныштың елесіне тұншығып. Күндер сырғып, айларынсыз жылыстап, қасіретті алақанда уыстап, қайғы мұңға қарсы тұрып жетілдік, өмір күрес, қадам бастық дұрыстап. Жазмыш солай, болғаннан соң көнеміз, рухың мәңгі, жүректесің, сенеміз. Еске аламыз бүгін сені жан әке, дұғетумен құдаясын береміз. Есіміңді ұмытпайды немерең, ұл қыз өсіп, біз солармен теңелер, ата дейтін ұрпақтарың бұлдырлап, ата дейді өзіңді іздеп, немерең. Мансұров Болат Мансұрұлы 1954 жылы 27 ақпанда Бірғазан елді мекенінде дүниеге келген. 1960 жылы Бірғазандағы 8 жылдық мектепке оқуға қабылданып, оны 1968 жылы бітіреді. Одан соң Арал қаласындағы орта мектепте білім алып, жоғарғы сыныптарды тәмамдайды. 1971 жылы сол кездегі педагогикалық институттың физика-математика факультетіне оқуға түсіп, аталмыш оқу орнын 1976 жылы аяқтайды. Туған жері Бірғазанға оралып, алғашқы еңбек жолын мұғалімдіктен бастайды. 80-ші жылдары Қызылорда қаласына келіп, басқа да жауапты жұмыстардың басы қасынан табылады. Өмірінің соңғы жылдарында кәсіпкерлікке бет бұрып, өңірдің экономикалық дамуына мейлінше атсалысады. Қолынан келгенше айналасына, ағайын туысқа көмек қолдауын танытып, азаматтықтың асқан үлгісі мен жан жағына сыйлы болады. Отбасындағы өнегенің өміршең болуына атсалысты. Жары Баян екеуі 3 ұл 1 қызды тәрбиелеп өсірді. Ақ көңіл болмысы, мейірімді келбеті, кіршіксіз көңілі адамды өзіне баурап тұратын, жаны жайсаң азамат болатын. Опасыз дүние жалғанға кімдер сірә мойынсынбаған. Маңдайға жазылғанды көріп, жазмыштан асып жығылмаған ғұмырды тағдырдан асып кім сүрген. Жүректерді ойсыратып, көкірекке шер байлаған ол күндерге де бүгін тура 20 жыл. Шүкірлік деп күн кешетін дана қазақтың ұрпағымыз баршамыз. Барына береке, жоғына қанағат деп дүние жарықтың сәулесін сөндірмеген тіршілікте базарлы күндерді сүріп өтерміз. Ендігі жерде жаратқан артында қалған ұрпақтарының ұлағатпен күн кешуін, ғұмырлы болуын нәсіп етсін дейміз. Жаныңыз жәннәттің төрінен табылғай, жан әке, жатқан жеріңіз мәңгі жарық, топырағыңыз торқа болғай, рухыңыз шат болсын. Ертеңім үшін көзілме, атқыздың қанша таңын.